Еще одна цистерна. Так, бүгінгі сабақтың тақырыбын көріп отырсыздар ғой. Негізгі тақырып Шредингердің жалпы теңдеуі. Ал енді былай деп алдын ала айтып кетейін сендерге. Айналып келгенде кванттық механика деген не нәрсе, қай жерде қажет. Енді осы кванттық механиканы көп айтамыз, соның бір негізгі бір ойы қандай деген сұрақ тууы мүмкін. Сонымен негізгі нәрсе кванттық механикада осы Шредингер теңдеуі. Осы Шредингер теңдеуі ең негізгі заң. Оны постулат ретінде аламыз. Жалпы әуелде ғалымдар классикалық механикаға ұқсас қылып сөйтіп шығарған теңдеулер ғой. Бірақ шын мәнінде бұл постулат. Сосын ол негізгі теңдеу. Ал енді кванттық механикамен айналысқан адамның негізгі есебі әрбір есепте осы кванттық механика негізгі теңдеуін, Шредингер теңдеуін жазамыз да, соның шешімін іздейміз. Ал оның шешімі толқындық функция. Ал енді өткен тақырыптан түсінікті толқындық функцияны біле отырып, сіздер көп шамаларды орташа мен анықтайсыңдар. Жақсы, енді сәл ғана шамалымына тақырып туралы айтайын, ол былай. Физикада бір себептік принцип деген бар. Ол бір өте сондай бір маңызды нәрсе. Ал енді классикалық механикадағы себептілік принцип деген жалпы ол былай. Қазіргі уақыттағы бөлшектердің күйін білсеңіздер, келесі уақытта оның күйін таба аласыңдар. Мына парақта жазылып тұр, соны жәйменен оқисыңдар ғой. Соныменен күйін табу деген әрбір бөлшектің координатасын да білесіңдер, жылдамдығын да білесіңдер. Ал енді кванттық механикада өзгеше болу керек. Өзгеше болғанда жалпы алғанда былай. Бұл жерде координат пен емесі бір мезгілде аңдай алмаймыз. Жалпысын бізге қажет нәрсе ол толқындық функция. Сондықтан себептілік принцип кванттық механикада былай айтылады дейік. Қазіргі уақыттағы толқындық функцияны біліп отырып, келесі уақыт мезгіліндегі толқындық функцияны табу керек. Себептілік принцип осындай. Келесі уақыттағы жағдай бастапқы уақытқа байланысты болып тұр. Себеп салдар осы. Жақсы, мына неде бәрі былай жазылып тұр. Ең соңғы жерінде Шредингердің жалпы теңдеуі жазылып тұр. Осы дифференциал теңдеуінің шешімін тауып, толқындық функцияны табу керек. Мысалы туралы осы болды дейік. Келесіге өшейік. Так. Келесі тақырып енді Шредингер стационар теңдеуі. Өйткені көп есепте стационар жағдай болады. Стационар жағдайда енді потенциалдық энергия уақытқа тәуелсіз болады. Уақытқа тәуелсіз болса, онда дифференциал теңдеуді шамалы басқа түрде жазуға болады. Соныменен Шредингердің стационарлық теңдеуі сендерде жазылып тұр, және оператор арқылы жазылып тұр. Ал енді оны сендер өткенде операторларды өттік, былай шамалы түсініктеріңіз бар. Сонымен мына рамкамен белгіленген Шредингердің стационарлық теңдеуі. Ал енді келесі біздің енді бір кәсібіміз есеп шығару, соны жәйменен бастаймыз. Сонымен келесі тақырып көріп тұрсыңдар, потенциалдық шұңқырдағы бөлшек есебі деген. Бұл потенциалдық шұңқыр мына жерде менің суретімде өте бір қарапайым, ол тік бұрышты шұңқыр деп аталады. Мына потенциал энергияның графигі тұр, сонда ол шұңқыр болып көрініп тұр. Шұңқырдың биіктігі V0, 0-ден аға дейін потенциал энергия жоқ, күштері жоқ дейін өзі жерде.
ол жерде бөлшек еркін қозғалу керек. Жалпы бөлшек осы шоқырдың ішінде қозғалу керек. Ал енді квантық механика есеп шығару деген енді былай, мына жазуы шамалы қарайсыңдар ғой өздеріңіз. Сонымен біз қазір әрбір облысты бөлек-бөлек қарастырамыз, әрбір облыс үшін шеңгердің теңдеуін жазамыз да, сол шеңгердің теңдеуінің шешімін табамыз. Бұл енді дифференциал теңдеулердің шешімін табу деген қадам, оны енді математиканы өттіңіздер білесіңдер. Жағдайын сосын сұрайсыңдар ғой, сонымен шамалы мына жерде формула жазылып тұр, осыны қарайсыңдар. Жақсы. Ол бөлшек есебі, ең соңына барайық келесі тақырыпқа. Жоқ, сен не келесі бет дұрыс сөйлесіп кетті. Біріншіге қайтып келді. Сен жауап бергенде сосын екіншіге не? Бөлшек енді бір үшіншісі болу керек. Жоқ, үшіншісі жоқ сөйлеу. Соңғы бетке көштік қой, да? Ал енді мен есептің бірден нәтижесін айтайын деп тұрмын сендерге. Сонымен біз сәл ғана мына есепті оңайлаттық. Біз мына бір потенциал шоқырды шексіз деп алдық. Сол кезде формулалар оңайлау болады және негізгі физикалық нәтижелер көріне, айқын көрінеді. Ол дәл шешімде бар ғой есептік кітаптан оқыласыңдар. Ал енді айтайын дегенім, бірінші бір айрықша жағдайлар енді сендерге кездесе бастады. Ең біріншісі мысалы энергияның формуласына қарасаңыздар, енді энергия дискретті шама болып тұр. Бұл деген классикалық физикада енді кездеспейтін нәрсе. Сонымен энергияның дискретті болып шыққаны көріп тұрсыңдар. Так, сосын бір жаңа кванттық сан пайда болды. N деген, сол N-ға байланысты. N бір десеңіздер бірінші деңгей шығады, N екі екінші деңгей. Сосын бір енді осы қарапайым жағдайдағы толқындық функцияның графиктері көрсетіліп тұр. Сендер енді толқындық функцияны біліп тұрсыңдар. Формуласы бәрі де белгілі тұр. Сонымен біз ең негізгі, сендерге айтайын, мынау бір қарапайым есепті ойлайсыңдар ғой. Сендер бірінші рет квантық механикадағы бір есепті шығарып тұрсыңдар және осы жерде барлық жаңалықтар көрініп тұр. Толқындық функциялар көрініп тұр, энергияның дискретті болғаны көрініп тұр. Осының бәрі де енді күрделі жағдайда да осылай болады. Сонымен осы бір есепті шамалы қарап, асықпай түсініп алыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, сосын қоясыңдар ғой. Жақсы, онда осымен.